Ал Караганды облысының Актоғай ауданына қарасты Үшарал ауылының тұрғындары ауыз судан таршылық көріп отыр. Орталық су жүйесін тарту жұмыстары осыдан 14 жыл бұрын басталып, аяқсыз қалған. Жұрт қысы жазы ауыл сыртындағы жалғыз құдықтан су тасып ішеді. Елді мекендегі 70 отбасы сапалы суға қашан қол жеткізеді? Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы анықтап көрді. Ауыл суды осы құдықтан алып ішіп отыр түгел ауыл. Үшарал ауылындағы 300 адамның күні жалғыз осы құдыққа қарап отыр. Оның өзі қашықта орналасқан. Арбасын сүйреткен жұрт қыста қар, ал көктемде лай кешіп әзер жетеді екен. Судан бір шақырым жерден тасиды, мына жаққа одан да көп болады. Балашаға қыстың күні әсіресе қиын. Қар алып қалады жолды. Балаларымыз әкеледі ғой, сонда да тапшылық судан. Енді су тартамыз дегелі бәленбе жыл болды ғой, тартылмай жатыр. Ең сорақысы жалғыз құдық жарықпен жұмыс істейді. Ал ауылда тоқ күн ара өшеді. Айтуларынша электр желілері әбден тозған. Кішкене жел болса, сразу свет өшіп қалады. Свет өшсе, мысалы, ауыз су жоқ. Мысалы, 2-3 күн қысты күндер боран болса, свет жоқ. Свет жоқ болса, 3 күн 4 күн деп ауыз су жоқ ауылда. Қардың суын ерітіп ішеді. Сонау 2008 жылы мектеп салынған кезде мұнда қосымша су тарту жұмыстары да басталған. Тіпті мұнарасы да орнатылыпты. Алайда суы тұзды болып жоба тоқтап қалады. Енді биыл аяқсыз қалған жұмыс қайта қолға алынды. Құдық басқа жерден қазылады. Қазір қаржының алғашқы бөлігі де түскен. Негізі осы объем 350 миллион болса, соның 150 миллион биылға беріп отыр. Қазір конкурс, ашық конкурсқа шықты. Енді осы сол қайбір подрядчик ұтып алады. Ұтып алғаннан кейін суды бастайды. Бұларды. Бірақ келесі жылы барып аяқталады. Демек, Үшарал ауылының тұрғындарына ауыз суды әлі бір жыл күтуге тура келеді. Жергілікті билік өкілдерінің мәліметінше, қазіргі күні Ақтоғай ауданындағы 30 елді мекеннің 17-сінде су жоқ. Келешекте оларды да тіршілік нәрімен қамту жұмыстары кезең-кезеңмен шешіледі деп сендірді. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зулпықар, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.